Баршаңызға сәлем, менің арнама қош келдіңіздер. Сіздермен мен Нұрайым. Бүгін өте дәмді болып шығатын, шырынды болып шығатын мантының рецептімен бөлісетін боламын. Арнамнан алыстамай менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен бізге ұн қажет болады. Өзіңіздің отбасыңызға келетіндей етіп аласыз ұнның көлемін. Бір жұмыртқа қосамыз ұнға. Шамамен бір шай қасықтай тұз саламыз. Жұмыртқамызды араластырып аламыз бірінші. Негізінде суға қосып жіберетінмін, осы жолы ұмытып кеттім суға қосуды сразу. Араластырып аламыз мінекей. Сонан соң қамырымызды салқын сумен ерітеміз. Салқын сумен ереміз. Ана екеуі болсын ба? Ана олар не қалып кетті майранды? Аз-аздан суымызды құя отырып, жақсылап қамырымызды елейміз. Бізге қамырымыз қатты да болмау керек, орташа қамырым шығу керек. Айналасын былай тазартып түсіріп, ұндарымыздың бәрін басын біріктіріп елейтін боламыз. Қолымызбен қатты басып елейміз. Иін қандыруымыз керек біз. Қатты күшімізбенен осылай басып нанның иін қандырамыз. Арасында түйіршіктер болмау керек. Достар, енді осы дайын болған қамырымызды 15 минутқа ыдыспен бетін жауып демалдырып. Мінекей мен осыған дейін нанымды бір бастырып алдым, достар. Енді тағы да кішкене асығыс болмаса, тағы бір бастыра тұруға болады. Нанымыз одан сайын жаңағыдай иі қанып, жақсы болады сөйті. Тағы бір 10 минутқа қойып аламыз, сосын жазуға кірсем. Бұл жерде тартылған ет, жуа және картоп. Етке, мантыға мен жаңағыдай жақсы болып пісу үшін, шырынды болып шығу үшін майлы ет қолданамын. Бұл жерде бізде өзінің еттің майы. Егерде сіздерде құйрық май болса, құйрық май қоссаңыздар болады. 1 килограмм етке 200 грамм құйрық май жарайды. Егерде болмай жатса, кәдімгі шемішкінің майы деп айтамыз ғой, күнбағыс майы, соны қоссақ болады. Енді картопымызды саламыз мінекей. 1 килограмм етке тұздалмаған фарш болса, тұздалмаған ет болса, шамамен 1 ас қасықтай тұз қосамыз. Шамамен 1 ас қасықтай тұз қосамыз. Сонан соң бұрыш қосамыз. Бұрышты көз жобамен 1 шай қасықтай. Енді жақсылап араластырып аламыз. Салмамыз дайын болды, достар. 15 минут өтті. Енді нанымызды жазып, мантыны жасауға кірісетін боламыз. Мен 2 түрлі манты жасайтын боламын. Осыдан қазір мен шамамен 4 күлше шығарам. Бұл 2 күлшеден мен күнделікті жасап жүреміз ғой, манты. Сондай манты жасайтын боламыз. Не істеп қалмау үшін, міне мешокқа істеп қоям, мешок тегізіп қоям. Мынаны қазір жазамын. Так, енді мынадан біз пиготи сияқты манты жасайтын боламыз. Ол үшін біз бұны былай жасаймыз. Бөліктерге бөлеміз сосын. Шамамен 20 грамм солай бөлетін боламыз. Көз жобаменен. Мінекей шамамен осылай бөліктерге бөлемін. Әр бөлігін дөңгелектеп дайындап қоям. Кеуіп кетпес үшін бетін тарелкамен жауып қоямыз. Барлығын осылай дөңгелектеймін қазір, сосын бетін жауып қоямын. Кеуіп кетпес үшін шетінен алып істейтін боламыз. Мінекей, достар, дөңгелек етіп жазып аламыз алдымен нанымызды. Барынша жұқалау болу керек. Қалың қылмаңыздар. Мына бізде ортасы сәл қалыңдау болса болады, айналасы бізде жұп-жұқа болу керек.
Енді мінекей. Енді осыған ортасына салмасын саламыз. Бір ас қасықтай салмасын саламыз. Міне екі шетін қысамыз. Осы екі шетін бірдей қысамыз. Сосын бұлай шетінен алып, шетінен бет алып. Отырамыз. Мінекей. Әдемі болып осылай шығады. Мінекей біз обычный мантымызды жасап жатырмыз. Жақсылап мінекей осылай майлап аламыз. Мантыларымызды саламыз. Бір-біріне қатты жақындатпаймыз. Мен өзім осылай шағын мантыны ұнатамын. Маған қатты үлкен болғаны ұнамайды мантының. Мінекей осылай жасаймын өзім. Мантыларымыздың үстіне осылай кішкене майлап қойсақ та болады. Мінекей мынадай жерлер сонда түйетін жерлердің бәрі жұмсақ болып шығады. Мінекей қайнап тұрған суға осылай қайнап, тарсылдап қайнап тұру керек суымыз. Мантымызды қойып 45-50 минут пісіріп аламыз. От барынша ашық тұру керек. Астының оты ашық тұру керек. Достар, мен подлива жасауға кірісіп кеттім. Майымды қыздырып алып, жуамды мінекей шыжғырып жатырмын. Жуамызды сәл сарғайғанша күтеміз. Жуамыз сәл сарғайып бастаған кезде біз морковты саламыз қасына. Екеуін бірге шыжғырып аламыз шамалы. Бір шай қасық томат пастасын салып жатырмын. Жақсылап араластырып шыжғырып аламыз. Осымен дайын болды. Мінекей әдемі болып біздің пигоджаларымыз піскен. Мінекей достар, әдемі болып біздің мантыларымыз шықты. Бүгін енді мен пигоджидің жасау жолын көрсетіп жатқасын бар назарды осыған аударып жатырмын. Мантымыз да дайын болды. Мантыларымыз дайын болды. Өте дәмді болып шықты деген ойдамын. Бірге қарап көрейік. Мінекей жыртылмай әдемі болып піскен. Қазір ортасын ашып көрейік. Қараңыздар, ортасында соусы күшті сочный болған. Подливаға батырып жеуге болады.